Ассалаумағалейкум. О Казахстане со аш уже масичоду о казахшанчо риза осы сан баркала ал ясон дерис хишун телятса о Казахстане до хи мошто чо реза тұтқы баркалшын. Ассалаумағалейкум. Бірінші наурыз мереке алғысымен құттықтаймын. Қарқаралы халыққа бәріне алғыс айтам. Мен өзім ұлтым шешен болады. Осы Қазақстанда 11 жасынан бастап өсіп келе жатырмын. Қазақ халқыма алғысым білдіртем. Неше жыл өте тұрғанымызда ешқандай не болған жоқ. Қазақ халқыма өте ризамын. Осы қазақ халқыма рахмет айтқым келеді. Рахмет сізге, отбасыларыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын, әрқашанда жортқан жолдарыңыз болсын. Өте ризамын, өте қуаныштымын, соны айтқым келді.